Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы Мэппл тілінің деректер типі. Дәрістің мақсаты Мэппл жүйелік пакетіндегі Мэппл тілінің деректер типімен танысу. Мэппл тіл құралдары сандық немесе символдық сипаттағы қарапайым және күрделі деректер типтермен жұмысты қолдайды. Немесе алгебралық сипаттағы деп айтамыз символдық сипаттағы деректерді. Ең алдымен мэпл өрнектерді құрылымдық ұйымдастырумен тікелей байланысты. Өте маңызды NOPS және OP кіріктірілген функциялары бойынша таныса отырып, сандық сипаттағы қарапайым деректер түрлерін Бірінші функция оның бір ғана нақты аргументімен берілген өрнек операндыларының санын қайтарады, яғни NOPS. Екінші болса, келесі түрдегі кодтаудың күрделі форматына ие, яғни OP. Екінші функция мына жерде дізімге, белгілі бір дізімге беріледі. Және өрнекпен беріледі. Мұнда бірінші міндетті емес нақты аргумент сәйкесінше қайтарымды анықтайды. N-ші операндты N-ден M-ші операндыға дейін немесе өрнектің салыну деңгейлерінің өсу реті бойынша позицияларының тізіміне сәйкес операндыларды анықтайды. Бұл ретте N тең 0 кезінде өрнектің типі қайтарылады. Ал бірінші аргумент көрсеткен операнда болмаған жағдайда қате жағдай тіркеледі. N0-ден кіші жағдай үшін мына қатынас орындалады. Мұнда V деп отырғанымыз өрнек. Ал анықталмаған ID идентификатор үшін келесі қатынастар орындалады. OP функциясының бірінші аргументінің болмауы мына көрсетіліп отырған түрдегі шақырылумен пара-пар. Еркін өрнектің құрылымдық ұйымдастырылуын шығару үшін келесі түрдегі конструкция пайдалы болуы мүмкін. Бұл конструкцияның есептелуі көрсетілген өрнектің салынуының бірінші деңгейіндегі барлық операндтармен тип тізбегін қайтарады. Кез келген интерактивті жүйе сияқты мэпл өзінің тілін жүзеге асырады. Оның көмегімен пайдаланушы жүйемен байланысады. Негізгі ұғымдар объектілер мен айнымалылар. Мэпл жұмыс жасай алатын қарапайым объектілер сандар, тұрақтылар және жолдар. Бұл объектілер программалау тілдеріндегі әр түрлі деректердің әріптік тұрақтыларына сәйкес келеді. Сандар бүтін қарапайым фракциялар, радикалдар және жылжымалы нүктелі болуы мүмкін. Сандардың алғашқы үш түрі дөңгелектен бестен әр түрлі математикалық өрнектерді дәл есептеуге мүмкіндік береді. Жылжымалы нүктелі сандар жуық сандар болып табылады. Ондың мәнді цифрларының саны шектеулі. Яғни мәнді цифр түсінігін біз бұрыннан білеміз. Бүтін сандар 0-ден 9-ға дейінгі сандар тізбегі түрінде беріледі. Теріс сандар сан алдында минус белгісімен көрсетіледі. Бөлшектер екі бүтін санды бөлу амалын қолдану арқылы беріледі. Бөлшектерді анықтау үшін бөлу символы қолданылады. Мэпл автоматты түрде бөлшектерді қысқарту операциясын жасайды. Яғни алым мен бөліміне қатысты қысқаратын болса, бөлшектер автоматты түрде қысқартылады. Радикалдар бөлшек дәрежеге келтірілген бүтін немесе бөлшек сандар ретінде анықталады. Дәрежеге келтіру үшін
мынадай көрсетіліп отырған белгілер немесе таңбалар қолданылады. Бүтін немесе бөлшек параметрі бар эскорты функциясында қолдануға болады, яғни дәрежеге шығару үшін. Бұнда да мүмкін болатын қысқартулар дереу жасалады. Радикалдарды анықтау үшін арнайы функция сөт қолданылады. Бүтін, бөлшек және радикалдармен есептілер жүргізу өте дәл болып табылады. Өткені мәплі сандарының осы түрлермен жұмыс жасау кезінде жылжымалы нүктелі сандарға қарағанда дөңгелектеу болмайды. Сандардан басқа мәплі жолмен істеуге жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Кері тырнақшаға алынған кез келген таңбалар жиынтығы жол деп отырғанбыз. Яғни, мына мысалды қарастыратын болсақ, бұл жерде кері тырнақшаға алынып тұр. Яғни, бұл жолдық мәлімет дегенді білдіреді. Мэпланың әрбір айнымасының атауы бар. Әріптен басталатын таңбалар тізбегі. Мұнда кіші және үлкен әріптер әртүрлі болып саналады. Мұндай жүйелер туралы олар регистрге сезімтал екен айтылады. Яғни үлкен әріп пен кіші әріптің әрқайсысы әртүрлі болып саналады. Айнымалы атауларында әріптерден басқа сандар мен астын сызу белгісінде қолдануға болады. Әртүрлі атаулардың мысалдарын қарастыратын болса, мына жерде міне жаңағы айтып отырғандай үлкен әріп, кіші әріп және астын сызу белгілеріне байланысты бұлар әртүрлі айнымалы болып, әртүрлі айнымалыларын қабылдайтын, яғни әртүрлі атаулардың мысалы болып табылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.